Эфирде таңшолпан, қымбатты қымбатты көрермендер, бағдарламамызды одан әрі жалғастырайық. Енді әлемдік пандемияға қатысты, тек қана біздің елде емес, бүкіл әлемде спорттық ойындар тоқтатылып, шектеу қойылды. Дегенмен қазір ақырында бұл індетті де еңсеріп келеміз. Сондықтан да 100 адамға дейін жарыстар өткізуге қазір рұқсат бар. Мысалы, Тараз қаласында ұлттық ойынымыз 9-балақтан ерлер арасында Қазақстан Республикасының чемпионаты басталды. Және жалпы осы ұлттық ойынның бүгінгі даму қарқыны қай деңгейде, бекзада спорттың артықшылықтары мен олқы тұстары қандай? Біз арнайы келген меймандарымызбен осы сауалдарға жауап алмақпыз. Ендеше таныстырып өтейік. 9-балақтан Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген спорт шебері, Қазақстан Республикасының құрамасының бас жаттықтырушысы Серік Ақтаев мырза, және де Гүлнар Базаралиева, 9-балақтан әлем чемпионатының қола жүлдегері, спорт шебері, 9-балақтан Еуропа кубогының жеңімпазы, Қазақстан Республикасының чемпионы Құндыз Есеркеп. Қош келдіңіздер, көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы, жақсы. Еш қысылмаңыздар, өзіміз отырып әңгімелесейік. Енді алдымен Серік мырза, Тараздағы чемпионат туралы бір сөз айтып өтсеңіз, қалай өтіп жатыр? Бізде енді офлайн форматта жарыстарымыз басталды. Алғашқы жарысымыз, ресми жарыстарымыздың бірі. Ерлер арасында командалық чемпионат. Оған 15 аймақтан командалар келді. Екі топта өтуде жарыс. Осы 6 наурызда нәтижесі шығады. Алғашқы жарысымыздың. Одан кейін келесі жарыстарымыз кезекте тұр. Ерлер, ал фавориттер бар ма? Бір өңір бар ма? Бізде 9-балақ ерекше осы құрама мықты мына өңірдің құрамасы деген. Иә, әрине, қазір жылда біз рейтинг жүргіземіз. Әр аймаққа, мысалы, жалпы республикалық рейтинг, және де ерлер мен әйелдер арасында жеке рейтингтеріміз бар, командалық жарысқа байланысты. Ол жерде фаворит десек, енді Шымкент қаласы, Павлодар облысы, Ақтөбе облысы, одан кейін Қызылорда облыстарының командалары әзірше фаворит. Батыс Қазақстан облысының жастары да қазір жақсы өнер көрсетуде. Ал енді арулардың чемпионаты қашан жоспарланып отыр? Ол бізде сәуір айының Ақтөбе қаласында өтеді, сәуір айының ортасында. Оған да біздің аруларымыз дайындық жүргізуде. Алдағы кезекте енді жастар чемпионатымыз бар, Павлодар қаласында өтетін, 17-19-21 жасқа дейін. Одан кейін де мына жоспарда осы жылы әлем чемпионатын өткізу тұр. Елімізде? Иә, егер де өтетін болса, оған іріктеулер болады. Ол Алматы қаласында және Түркістан облысының Шардара қаласында. Жоспар керемет екен. Жоспар керемет екен. Ал арулар дайындық қалай чемпионатқа? Дайындық жақсы. Осы бір апта алдын біз оқу жаттығу жиынынан келген болатынбыз. Нұрсұлтан қаласының атынан Түркістан облысына оқу жаттығу жиынына барып, кішкене өзімізді формаға келтірдік деп айтсақ болады. Оқу жаттығу жиындары бар кәдімгідей? Әрине. Тамаша. Сол оқу жаттығу жиынының арқасына бұрынғы формаға ақырындап келе жатырмыз. Өйткені біз карантин уақытында жарысқа да шықпадық, және де дайындықтар бізде онлайн форматта болғандықтан көп спортшылар бізде өзінің жарыстағы формасын жоғалтып алды десек болады. Соның арқасында қазір оқу жаттығу жиынына барып қалыптастырып жатырмыз. Түсінікті. Тамаша. Құндыз, онлайн форматта мысалы телефонды қойып ойнаған қиын ба? Офлайнға қарағанда? Офлайнға қарағанда, я басында қиынға түскен. Бізде арнайы playok.com платформасы бар. Сонда онлайн түрде ойнаймыз. Басында уақытқа байланысты бізде қиындық болған. Бірақта соңына қарай үйреніп қалдық. Бірақта сағынамыз офлайн түрдегі. Әрине, тамаша. Енді мына тақтаны сезініп ойнаған бөлек қой. Енді Серік мырза, осы ретте менің ойымша 9-балақты қатты біле бермейтін жандар үшін неге ерлер мен әйелдер болып, қыздар мен балалар болып бөлінеді? Психологияға байланысты ма, әлде қалай? Логикаға байланысты ма? Енді ол жерде біздің арнайы жарыстарымыз болады, ол абсолютті жарыстарымыз, суперлига жарысы дегенде. Ол кезде ерлер мен әйелдер, ұлдар мен қыздар бірігіп ойнайды. Бірігіп ойнайды. Бірақ чемпионаттарда біз арнайы бөлеміз, өйткені ол психологиялық тұрғыдан, ойлау қабілетінің, мысалы, гуманитарлық және математикалық деп бөлінеді ғой, жалпы адамның өзінің ойлау қабілеті, бейімделу жағынан. Ерлер мен әйелдер арасында да ондай бейімделу бар. Сондықтан осы айырмашылықты ескере біз екі топта өткіземіз. Түсінікті. Ал қыздар, көп балаларды ұттыңыздар ма әлде? Қаншасын ұттыңыздар? Нұрсұлтан командасында қыздарға қараған ұлдар көбірек, біз ұлдармен көбірек дайындаламыз. Сондықтан сенде-сенде айтсақ болады. Бірақ ұлдармен ойнау арқылы біз өзіміздің
ойнау дәрежемізді жоғарылатамыз деп айтуға болады. Өйткені ұлдардың ойлау қабілеті шыны керек әйелдерге қарағанда кішкене болсын жоғары жүрет қабылдауы және де жаңа бір ходтарды, жүрістерді ойлап табуда да көбінесе ұлдардың ерлердің рөлдері басым деп айтуға болады. Және мен ойымша суыққандылық секілді бұл жерде ерлерде. Ерлер анда ғой тез шешім қабылдайды деген секілді қарулар шамалы ойланып асықпай. Енді білмеймін. Ұят шығар кәдімгідей мен шахмат ойнай аламын шашканы о бастан ойнай аламын бірақ тоғыз құмалақты осы білмеймін үйренуге мүмкіндік болмады қызығушылық болмаған секілді бірақ қазір мына тақтаға қарап ерекше әдемі тақтаға қарап ойнағым келіп тұр ережесін түсіндіріп жіберсеңіздер серік мырза иә жаңағы сұраққа тағы қосылып алып айтып кетейін мысалы өткен жылдан бастап бізде онлайн форматта жарыстар ұйымдастырылады апта сайын ол кезде қарсыласыңыздың шын мәнінде білмейсіз ол ер адам ба әйел адам ба қыз бала ма ар бала ма сол кезде мына психологиялық әсер ол тыс қалады біріншіден екіншіден қарсыластың нақты кім екенін білмегендіктен сіз барынша үздік ойындарды таңдауға тырысасыз да жаңағы әсер етуші фактор жарыстағы егер де сіздің қарсыласыңыз спорт шебері болып сіз дәрежелі ойыншы болсаңыз ол қатты қысым тигізеді жарыс барысында офлайн форматта бірақ онлайн форматта біраз әсемдік терең ойшыл ойындар болды жастар арасында әсіресе олар жаңағы ашылып керемет ойындарды көрсете алды онлайн форматта ал енді ережесіне келетін болсақ жалпы тоғызқұмалақ өткен жылы ЮНЕСКО-да материалдық емес мәдени мұра тізіміне енді оның енуінің тағы бір ерекшелігі тоғызқұмалақ енді бірнеше мың жылдық тарихы болғандықтан және де оның жалпы адамзатқа берер артықшылықтарының мол екенін түсініп мына ережесінің өзінде біраз ерекшеліктері бар мысалы жұп сандарды алу тақ сандарды ол бірден математикалық қабілетті ойлауды дамытады екіншіден тұздық ережесі дегеніміз ол үш құмалақ болған жағдайда біз тұздық белгісін қоямыз ол дегеніміз отауды иелену ол енді біз европада немесе мына шетелдіктерге түсіндіргенде мына қазан мен тұздықтың ерекшеліктен қазіргі заманауи терминдермен түсіндіргенде қазанды біз банк ретінде түсіндіре аламыз оларға ал тұздықты депозит жаңағы табыс пайда әкеледі аз олар депозит банк деп ойлайды енді осы тұрғыда бірден бір сұрақ туындап тұр шетелдік елдерден айтып өттіңіз бір 30-ға жуық елдер 30-дан астам ел тіпті ойнайды тоғызқұмалақты қандай елдер бар ішінде мысалы еуропадан көбінесе енді осы жақын көршілес елдеріміз себебі мәдениетіміз ұқсайды иә ол жаңағы моңғолия өзбекстан қырғызстан қытайда ресейде ойнаса енді олар көршілес ел болғандықтан ал тым көпшілігі еуропа елдері мына чехия германия латвия швейцария литва ұлыбритания франция испания италия елдерінде де біраз елдер бар енді латын америкасында антигуа барбуда мен колумбияда осы өткен жылы карантин кезінде бізге канададан жаңағы сұраныстар түсті тоғызқұмалақты канадада да дамытайық деп себебі қазір интернет желісінде де ағылшын тілінде тоғызқұмалақ туралы ақпараттар жылдан жылға көбейіп келеді олар да енді тоғызқұмалақтың қандай артықшылықтары бар жаңағы шахматпен салыстырған өзінде егер де шахматта ұтудың бір ақ жолы болса мат қою ғой тоғызқұмалақта екі жолы бар бірінші ол 82 құмалақ жинау ал егер ойын барысында екі ойыншы да 82 құмалақ жинамаса ол кезде атсырау ұтқан ойыншы қалған құмалақтарын өзіне салып ойынды ұтады сондай екі ерекшелік түсінікті қыздар жеңіске жетудің қалай айтсақ болады ең қысқа уақыты сіздерде қанша уақытта жеңіске жеттіңіз мысалы өзіңіздің жеке мансабыңызда негізі ең қысқа уақыт ол 7 минут бізде блиц түрі болады әр ойыншыға 7 минуттан береді енді ең қысқасы бір 7-10 минут шығар 10 минут шығар сізде солай дәл солай өйткені бізде ең қысқа ойын ол блиц түрі яғни 7 минуттан сол блиц ойында 5 минут 4 минут ішінде жеңіске жетуге болады түсінікті енді осындай жылдап жеңістеріңіз көп болсын деген тілегіміз бар енді уақыт шектеулі дегенмен тоғызқұмалақ туралы кәдімгідей отырып қазір жеке студиядан бөлек тыс маған үйретсеңіз иә серік мырза бұйырса уақыт бөліп келгеніңізге алғыс білдіреміз бұйырса еліміздің көк байрағын
асқақтатып, желбіретіп жүре беріңіздер. Жалпы 9 құмалақты енді бейіл 30 мемлекетте дамыған десе, келесі студияға келген кезде бір 150 мемлекетте ойнайды деген күнге жетек. Рахмет, қымбатты көрермендер, бүгін бізде студияда қонақта болған Серік Ақтаев, Гүлнар Базаралиева және Құндыз Есеркеп. Рахмет сіздерге тағы да. Ал бізде қымбатты көрермендер, шағын